Бәріңізге қайырлы күн. Бүгін сіздермен пломбирлі креммен дайындалатын безе тортының рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге қажетті ингредиенттер: жұмыртқа, шекер, қаймақ, ұн, сары май және де лимон қышқылы қажет болады. Біз ең алдымен жұмыртқаның ағынан сарысын бөліп дайындап алдық. Ағуызымызға шекерімізді салып, меншіктің көмегімен жақсылап араластырып алатын боламыз. Содан соң бөлек ыдысқа суды құйып, баяуытта үстіне ағуыз бен шекер қосылған қоспамызды ыссы суда жақсылап ерітіп алатын боламыз. Міндетті түрде қолымызбен ұстағанда шекердің түйіршіктері қолымызға білінбеуі қажет. Біз келесі кезекте дайын болған қоспамызды миксердің шай жылдамдығынан бастап, ағуызымыз аппақ болып көпіргенше жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Біз келесі кезекте дайын массамызға жарты шай қасық лимон қышқылын қосып, тағы да миксерлеп алатын боламыз. Мен алдын ала пергамент қағазыма қалыптың ізін қалдырып дайындап алдым. Содан соң массамызды осылай дөңгелектеп жағып шығатын боламыз. Дайын массамызды отты пеште 110 градуста 1,5 сағаттай кептіреміз. Келесі кезекте кремімізді дайындап алу үшін ыдысымызға сары уыз және де шекерімізді қосып, меншікпен араластырамыз. Және де біраз қасық қаймағымызды қосып, тағы да араластыратын боламыз. Және де алдын ала еліктен өткізіп алған ұнымды қосып, тағы да араластырып аламын. Содан соң жаңағы қалған қаймақтарымызды қосып, үстіне тағы да араластырып алатын боламыз. Біз жаңағы дайындап алған кремімізді оттың астын баяу қосып қойып, араластыра отырып пісіріп алатын боламыз. Келесі кезекте бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды миксерлеп алатын боламыз. Жаңа дайын болған массамызды суытып алған соң, сары майымыздың үстіне бір қасықтап қоса отырып, миксерлеп алатын боламыз. Дайын болған қоржымызға кремімізді жағып, дәл осы видеодағыдай жинақтап алатын боламыз. Міне біздің тортымыз дайын болып қалды. Өте жұп-жұмсақ әрі дәмді болып шықты. Сіздерге де дәл осы рецептімен жасап көруге кеңес беремін. Міндетті түрде видеоға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар.